қазір Қостанай облысында мемлекеттік бағдарламаларға қатысушылардың әрқайсысы 10% алғашқы жарнасын жинаса баспаналы болатындығына сенім зор. Бұл өңірде тұрғын үй құрылысының қарқын алуының нәтижесі. 2019 жылы Нұрлы жер, бақытты отбасы бағдарламалары бойынша 3500 отбасы қоныс тойын тойлады. Соңғы 4 жылда Қостанайда тұрғын үй құрылысы ерекше қарқын алды. Аталған мерзімде облыс орталығында миллион шаршы метрден астам жерге үй салынып, 4 шағын аудан бой көтерді. 11 мыңнан астам отбасы жеке пәтерге ие болды. Бұл шамалап айтатын болсақ, Арқалық, Лисаков сияқты шағын қала тұрғындары баспаналы болды деген сөз. Шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінде орташа табысы бар отбасыларға баспаналы болудың жолы жеңілдей түскен. Нұрлы жер, бақытты отбасы деген мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көргендер көп. Аталған бағыт бойынша Тобыл өңірінде биыл 4000-ға жуық пәтер тапсырылды. Соның тең жартысы жеңілдетілген несиеге, бір бөлігі жалға берілді. Осындай мемлекеттік бағдарламалар өңірде құрылыс индустриясының дамуына тың серпін берді. Тұрғын үй құрылыс комбинаты, цемент зауыты сияқты бірнеше өндіріс орындары ашылды. Порядка 80%. Құрылыс материалдарының 80% өзіміз өндіріледі. Компания қарамағында 3 зауыт бар. Бірінде қиыршық тастар, екіншісінде темір бетон бұйымдары, тағы бірінде кірпіш шығарылады. Алдағы жоспарда ауқымды. Қостанайдың өзінде Береке, Қонай деген жаңадан 2 шағын аудан пайда болады. Ол аумақта 100-ден астам 5-9 қабатты үйлер салынады. Жоспар бойынша жоба 2022 жылға дейін жүзеге асуы тиіс. Қазіргі кезде газ, су, жарық өткізу жұмыстары басталып та кетті. Бүгінгі күнде 19 үйдің жобалық сметалық документтер дайын болып тұр. Соның ішінен 15 үй кредиттік үйлер, 4 үй жалға беру үй бойынша салынады. Соған қосымша бір қабатты үйлер, екі қабатты коттеждегі үйлер бір архитектурдық стильмен салуды жоспарлап отырмыз. Нұрлы жер бағдарламасы аясында бірегей сәулет стилінде жер үйлер салу жобасы алғаш Қостанай ауданының Заречный кентінде қолға алынған болатын. Бас аяғы 2-3 жылдың ішінде 37 гектар бос жерде коттедж үлгісіндегі үйлер қалашығы пайда болды. Енді осы бастама облыс орталығында жалғасын таппақ. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.